Басты ақпаратқа арна өзімізді жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Кешелі бері ел аумағында 31 адам коронавирустан тағы 6 науқас пневмониядан қайтыс болды. Қатерлі дерттен қаза болғандардың көбі Нұр-Сұлтан мен Шығыс Қазақстан облысында. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан ақпарға сай, қазір 300-ге жоқ пациенттің жағдайы өте ауыр. 144-ті өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал өткен тәулікте тағы 1717 адамнан коронавирус анықталды. Алматы мен Нұр-Сұлтанда ауру жұқтырғандар саны көп. Алғашқысында 429, ал Елордада 288 адамнан індет белгілері байқалды. Айта кетейік, елде коронавирус инфекциясын жұқтырғандардың жалпы саны 892710-ға жетті. Вакциналау науқанына келер болсақ, елде коронавирусқа қарсы екпені толық алғандар қатары 6 миллион 672 мыңға жуықтады. Бірінші дозасын 7 миллион 715 мыңнан аса азамат салдырған. Өткен аптада Елордада жандүршігерлік жол көлік апатында аман қалған жалғыз жолаушының жағдайы тұрақты. Дәрігерлердің айтуынша, қыздың омыртқасына операция сәтті жасалды. Бүгін палатаға ауыстырылады. Еске сала кетейік, 30 қыркүйек күні бас шаһардағы Сарайшық көшесіне апарар көпірде екі шетелдік маркалы көлік бетпе-бет соқтығысып, 5 адам қайтыс болған еді. Елордалық тәртіп сақшысы суға секірген жүкті әйелді құтқарды. Оқиға Есіл өзен үстімен өтетін көпірде болған. Полиция өкілі қызмет бабында жүріп, суға секіруге әрекеттенген әйелді байқап, дереу әріптестеріне хабар беріп, жағдайдың алдын алуға ұмтылған. Алайда жанына жеткенде әйел адам суға секіріп кетеді. Тәртіп сақшысы еш қаймықпай артынан айдынға түседі. Ал әріптестері жағада жүріп, құтқару құралын ұсынады. Полиция өкілдері кейін бірігіп, әйелді судан алып шығып, ауруханаға жеткізеді. Қазір ол сонда ем алып жатыр. Суға секірген келіншек 25 жаста, оның неліктен мұндай қадамға барғаны белгісіз. Ал ерлік жасаған тәртіп сақшысының әрекеті басшылық тарапынан лайықты бағаланады делінген полиция департаменті таратқан мәліметте. Өзге де тақырыптарға өссақ, Түркістан облысының Созақ ауданында ағын су тапшы. Сондықтан шаруалар тұңғыш рет тамшылатып суару әдісін қолданысқа енгізді. Бұрын диқандар жоңышқа алқабын көктемгі жаңбыр суынан кейін бір рет орып алатын. Енді қара күзге дейін шабындыққа 4 мәрте шалғы салуға мүмкіндік бар. Тіршілік нәрі тапшы өңірде тығырықтан шыққан шаруалар жайлы тілшіміз тарқатады. Созақ ауылындағы шаруа қожалығының иесі Шәріпжан Рысметовтің 21 гектар суармалы жер бар. Бірақ тұрақты ағын су болмағандықтан диқан жылда тіршілік нәрінен тарығатын. Еткен еңбек еш кеткендіктен шаруа өткен жылы егіс алқабының басынан құдық қаздырып су жинайтын бассейн салдырған. Ал биыл жаңбырлатып суару техникасын сатып алыпты. Осының нәтижесінде диқан 5 гектарға қарбыз егіп, 110 тонна өнімді Ресейге экспорттаған. Бұл созақтық шаруалар үшін үлкен жетістік. Қазір шаруа тұтас алқапты жаңбырлатып суарып, рахатын көріп отыр. Адам күшінде суды да үнемдеуге болатынын айтады. Айырмашылығы өте үлкен. Арықпен суарсаңыз топырақ тапталады, тығыз алып қалады, тамырлар емін-еркін ауа ала алмайды, өсе алмайды. Ал мына жаңбырлатып суарсаңыз топырақ өзінің сол бос қалтын сақтап тұрады да, не нәрсе болғанда тез дамиды, тез өседі, өнімі жақсы болады. Барабаннан 400 метр қашықтыққа дейін барады. Өзінің үш режимде жұмыс істейді, жаңа өте жай, орташа, одан кейін тоқтатып қойып суаруға да болады. Нәтижесі жақсы. Ал осы ауылдағы тағы бір шаруа қожалығы жаңбырлатып суару қондырғысын қолдан құрастырып алған. Шаруашылық төрағасы Құршүйіт Дәбеновтің айтуынша, бұрын 9 гектар алқаптағы жоңышқаны жылына бір ақ рет орған. Себебі су тапшы, бұлақ көздерде тартылып кеткен. Қазір енді жаңа технологияның арқасында жылына 3 рет өнім алуда. Құдайға шүкір, мына неміз, еңбегіміз бекер кеткен жоқ. Болып атыр, жақсы. Су қазір бізде 9 метр тереңдіктен шығып тұр, таусылмайды. Сағатына 50 куб беретін насоспен. Қазір 9 гектар жер суарылып жатыр. Енді келер жылға Құдай қаласа 25 гектар жерге план бар. Қазір созақта су жоқ деп қарап отырмай, жаңа технологияға иек артып, суармалы алқапқа жан бітірген шаруалардың қатары артып келеді. Бірнеше шаруашылық жаңбырлатып суару әдісін қолға алды. Бағасы 9 миллион теңге тұратын техника құнының тең жартысын мемлекет өтеп береді. Созақ ауданы шөлейтті аймақ, білесіздер. Бұл биылғы жылы мемлекеттен жаңбырлап суару құрылғысы алынып келінді, 50% субсидиямен қаралған. Мына жылда осы мына суармалы жерден таудың ағын суымен бір ақ рет қана суаратын.
биылғы жылы 4 рет орып алуға мүмкіндіктер болып отыр. Мен алдағы жылда Құдай қаласа бұл жүктерді дамытамыз деп ауылдағы шаруалар көптеп назар аударып отыр. Алдағы уақытта тағы 4-5 шаруа жалпы келер жылға жоспарда тұр. Жалпы Созақ ауылдық округінде 1800 гектар суармалы жер бар. Бірақ ағын судың тапшылығына байланысты оның 1000 гектарға жуығы ғана игерілуде. Ал мамандардың есебінше жаңбырлатып суаратын бір техника 10 гектар алқапты суландырып, суды 3 есеге дейін үнемдейді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Әлемдік қарыз 300 триллион доллардан асуы мүмкін. Экономикалық сарапшылардың болжамы осындай. Пандемияға дейін бұл көрсеткіш 36 триллионға аз болған. Қазірдің өзінде мемлекеттер бір-біріне 296 триллион доллар берешек. Еліміздің де сыртқы қарызы аз емес. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы толықтырады. Армысыздар! Ұлттық компаниялардың сыртқы қарызын мемлекет берешегіне қоса есептеу керек. Экономист Мақсат Халық квази мемлекеттік сектор банкрот болса, оның салмағы үкіметке түсетінін айтады. Себебі шетелдік инвесторлар ақшасын өзге емес ұлттық компанияларға салып отыр. Ұлттық банк дерегіне сүйенсек, елдің сыртқы қарызы жыл басында 164,1 миллиард доллар болған. Экономист бұл көрсеткіштің тағы өскеніне сенімді. Еліміздің ең үлкен қарызы Нидерландыға тиесілі. 44 миллиард доллар. Қытай мен Гонконгқа 15 миллиард доллардай берешекпіз. Маман соңғы жылдары елдегі қытайлық инвестиция азайғанын жеткізді. Расында алмақтың да салмағы бар. Дегенмен мемлекеттік сыртқы қарызында фирма аралық қарыздың үлесі басым. Бұл қалыпты жағдай. Бірақ мемлекеттік бюджет тапшылығын қарыз арқылы жабу қауіпті. Мақсат Халық елдегі ақша несие саясатын дұрыстауға көңіл бөлу керек дейді. Осы пандемияның өзінде ұлттық қордан 7 триллион теңге алдық. Ол жетпей, Азия Даму банкінен тиімді шартпен 1,5 миллиард евро алынды. Ахуалды реттеу үшін көлеңкелі экономикамен күресті күшейту қажет. Ресми мәліметке сай соңғы жылдары жалпы үш күнімдегі көлеңкелі экономика үлесі 23%-ке дейін азайған. Бүгінде мемлекеттік сыртқы қарыз жалпы қарыздың 8%-не тең. Мен квазимемлекеттік сектордағы ұлттық компаниялардың қарызын үкіметтікіне қосу керек деп санайым. Олар қазір өзге секторлар қатарында көрсетіледі. Яғни 42 миллиард доллар қарыздың қанша проценті ұлттық компанияға тиесілі? Ажыратуымыз керек. Осы жылы ғана ұлттық банктің бір есебінде бұл компаниялардың қарызы 21,1 миллиард доллар деп көрсетті. Демек, осы соманы қорықпай үкіметтің қарызына қосу керек. Сол кезде 35 миллиард доллардай шығады. Мұның өзі қарыздың салмағын көрсетеді. Халықаралық энергетика агенттігі биыл мұнайға деген сұраныс тәулігіне 96,1 миллион баррелді құрайтынын айтады. Ал келесі жылы бұл көрсеткіш 99,4 миллионға жетеді. Ал Bloomberg ОПЕК елдерінің қара алтын бағасының өсіру қамын жасап жатқанын айтып отыр. Өйткені мұнай өндіруші мемлекеттер Иран мен ақштағы тыныштықты пайдаланып, қаржы жинап алмақшы. Ірі тәуелсіз трейдерлердің бірі оған мүмкіндік зор екенін айтады. Биыл Иран мұнайының әлемдік нарыққа шығуы екі талай, ал ақш өндірісті арттыруға асығып отырған жоқ. ОПЕК елдері бүгін кездеседі. Болжам бойынша келіссөз нәтижесінде мұнай өндірісі тәулігіне 0,14 миллион баррелге жетуі мүмкін. Ал 0,18 баррелді де күтіп отырған сарапшылар бар. Франциялық өндірушілер 2030 жылы әлемдегі мұнайға деген сұраныс шарықтау шегіне жететінін айтады. Тағы 20 жылдан кейін көрсеткіш бәсеңдейді. Әзірге белгілісі қара алтын тапшылығына жол бермеу қажет. Өйткені сұраныс артса, баға да шарықтап кетері анық. Металдары биржасында алтын қымбаттады. Қазір өнімнің бір унциясы 1760 долларға сатылып жатыр. Былтыр металл құны 2000 долларға, яғни рекордтық шамаға жеткен болатын. Биыл 10%-ке дейін арзандап отыр. Ал біздің елде 1 грамм алтын 24,5 мың теңгеге теңескен. Ұлттық банк мәліметінше елдегі алтын валюта қоры 37 миллиард долларға жуықтады.
Жыл басынан бері елдегі макарон өнімдері 11%-ке қымбаттады. Өндіріс былтырғы жылдың сәйкес кезеңінен 13%-ке азайыпты. 100 мың тонна отандық өнім өндірілген. Жалпы елде өндірушілер реестрі құрылмақ, тізілімге әлеуметтік маңызы бар тауарларды өндірушілер де кіреді. Осы арқылы бағаны жүйелі бақылау қолға алынбақ. Ауыл шаруашылығы министрлігі жыл басынан бері маңызды тауардың 9,17%-ке қымбаттағанын хабарлады. Ал жаңашылдық сұраныс пен ұсынысты бақылап отыру мүмкіндік береді. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын. Ұлттық спорт түрлері қайта жанданды. Елдегі эпидахуалдың жақсаруы және карантин талаптарының алынуы осы бағытқа да тың серпін берді. Дәл қазір Елордада жамбату мен теңге ілуден федерациялар кубогы өтіп жатыр. Оның жүлде қоры 11 миллион теңге. Байрақты бәсекенің барысын әріптесім Аслан Қаженовтен білейік. Ол қазір бізбен тікелей байланыста. Аслан, қайырлы күн. Сөз тізгін өзіңізде. Рахмет, Мұрал, біз қазір Елордадағы Қазанат ипподромындамыз және бұнда екінші күн қатарынан жамбы ату мен теңге ілуден федерациялар кубогы өтіп жатыр. Федерациялар кубогы деген формат осындай біріктірілген, айта кету керек, алғаш рет қолға алынып отыр. Оның жалпы жүлде қоры 11 миллион теңгені құрайды. Бұл да жаңа нәрсе, бұған дейін мұндай ауқымды жүлде қойылмаған бас бәйгелерге. Сәйкесінше бұл спортшылар үшін үлкен мотивация. Ең өкініштісі кеше де бүгінде Елордада күн суық, сынап бағанасы төмен, аспанда қара бұлт, арасында жаңбыр жауады, және бүгін кішкене желдің де екпіні бар. Бұның барлығы ұлттық спорт түрлерін өткізуге өз кесірін тигізетіні анық. Бірақ енді соған қарамастан, қазір еліміздің түкпір-түкпірінен келген 40-тан аса спортшы өзара мықтыны анықтап жатыр. Өйткені бұл жарыстар жыл басында жоспарланған, әсіресе жазғы мезгілдерде өтуі керек еді. Біздегі карантин талаптары енді жеңілдетілді. Сәйкесінше жыл соңына дейін осы барлық жарыстарды жоспардағы өткізіп үлгеру керек деген мақсат қойылыпты. Мына қазір жамбатуды алатын болсақ, бұл үш бағытта өтіп жатыр. Бірінші түрік, екінші кәріс және үшінші қазақ стилі дейді. Сол бойынша спортшылар өзара мықтыны анықтайды. Ең соңғысына ерекше екпін берілуде. Өйткені қазір ұлттық спорт түрлері қауымдастығы осы қазақ стилін халықаралық деңгейде, бүкіл құрлықтық болсын әлемдік деңгейдегі жарыстарға қосып, бүкіл әлемдік деңгейде мойындатқысы келеді. Бұл жөнінде осы ұлттық спорт түрлері қауымдастығы атқарушы директоры Рахат Жақсыбай мынандай пікір білдірген еді. Негізгі ұлттық спорт қауымдастығының басшылығы алға қойған ең үлкен екі мақсат бар еді. Оның біріншісі біздің спортымыздың халықаралық деңгейде танылуы болса, екіншісі аймақ-аймақта, өңір-өңірде біздің дәстүрлі ойындарымыз бен спортымыздың насихаты кең таралуы. Сондықтан осы бүгінгі өтіп жатқан чемпионатымыз, турниріміз осындай үлкен бір игілікті істерге әрі қарай жалғасады деген үмітіміз бар. Үшінші нысана 4 ұпай. Төртінші нысана. Финалдық сындар дәл қазір басталып кетті. Қазір шамамен бір сағаттан кейін нәтижесі де белгілі болады. Сәйкесінше марапаттау рәсімін біз тікелей эфирде осы Хабар 24 арнасында көрсетеміз. Жеңімпаздарды хабарлаймыз. Бұдан кейін еліміздің басқа өңірлерінде де, әсіресе Маңғыстау бар оңтүстік өңірлерде ұлттық спорт түрлері ойындары жалғасын табады. Жоғарыда айтқандай, жыл соңына дейін жоспардағы барлық жарысты өткізу мақсаты қойылған. Марал, менде бар ақпараттар әзірге осы. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Аслан. Тікелей байланыста болған әріптесім Аслан Қаженов. Хабарымызды жалғастырамыз. 10 жыл бойы жағымсыз естен құтыла алмай келеміз. Ақтау маңындағы Приморский елді мекенінің тұрғындары осылай деп шағымданды. Айтуларынша, қолқаны қабатын естен терезе ашудан қалған. Көбі үйлерін сатып көшуге мәжбүр. Иіс ауыл ішіндегі кәріз жүйелерін тазарту станциясынан шығады. Кешеннің қондырғылары 80%-ке тозған. Әкімдік нысанды көшіреміз деп уәде берген, бірақ әзірге нәтиже жоқ. Запах настолько сильный бывает, что он просто в доме ощущается.
Эльвира Жүсіпбекова 2 жыл бұрын Приморскеге көшіп келген. Армандаған пәтеріне қол жеткізген оның көп замай қуанышы су сепкенде басылыпты. Қолқаны қапқан ес, қаптаған шыбын шіркей мазаны қашырған. Екінші қабатта тұрамын. Қымбат үй деген аты болмаса, бәрі көз бояушылық екен. Сасық естен шаршадық. Терезені аша алмаймыз, қонақтарды үйде күте алмаймыз. Масқара ғой, ешкім құлақ асар емес. Қос үйде 135 пәтер бар. Тұрғындар мәселені сан мәрте көтерсе де нәтиже болмапты. Мына жанымызда көз деген бар, есті жаман, көпшілік енді оған қарсы болып тұр. Енді администрация, әкімшілік не шешетінін білмей тұрмын. Осы жерде парк құрастырамыз деп сонда жоспар болған. Бірақ ол қашан болатынын білмей тұрмыз. Өзіміз сол енді армандап жүрміз соны. Мына косты қаншама болды оны күткенімізге енді. Ал елді мекенге тиіп тұрған кәріз суын тазарту станциясының салынғанына 50 жыл. Қаладағы 14 шағынаудан және Өмірзақ ауылынан шыққан суды биологиялық және механикалық тазартудан өткізеді. Мамандар бірден жабыл оңай емес дейді, себебі шаһардың тең жартысынан шыққан суды қабылдап отыр. Соған қарамастан техникалық жағдайы мәз емес. Қондырғылар тоза бастағаннан кейін еш шыға бастапты. 2000 жылға дейін мынандай су жинағыштардың 20-дан астамы жұмыс жасап тұрған. Ал қазір 15-і істеп тұр. Мамандардың айтуынша, жаңбыр жауған кезде бұлар арнасынан тасып, өте қиын болады екен. Қаланың бас жоспарына сәйкес, ол біздің мына канализация очистной сооружение, ол деген канализацион насосный станция болу керек. Енді бірінші кезекте жобалық сметалық құжаттамасы жасақталыну керек. Онда Косадиннің аумағы бізде 25 гектар, сонда енді қалған бір 20 гектардай, 20-22 гектардай ол же қаланың поднесіне игеріліне кетеді. 5% тозығы бар ғой. Сондықтан ол енді қалай болса да исі болады енді. Жоқ дегеннің өзінде енді бір әлде де жұмыс жасайтын енді ол объект ол. Бір 4-5 жыл. Мәселенің мән-жайы жергілікті билікке етене таныс. Қала халқының өсуіне байланысты екінші станцияны іске қосқан. Ол тәулігіне шамамен 18 мың текше метр кәріз суын қабылдайды. Бірақ жалғыз өзі қаланы қамти алмайды. Сондықтан алғашқы нысан әлі жабылмаған. Қоспырды теңізге де жақын, арасында бір 30 метр. 40 метрде. Және қаланың даму перспективасын ескере отырып, қала сыртынан КОС-2 нысанын іске қостық. Ұлғайту жоспарланып отыр. КОС-2-нің жаңағы біз айтқанда қуаттылығы бірінші кезеңге 30 мыңға дейін жеткіздік. Сосын оны жаңа айтқанда тағы да 70 мыңға дейін қосымша тағы 40 мыңдық қондырғыларды қойып, екінші кезеңін іске асыратын боламын. Екінші станцияның қуатын арттыру үшін 7,5 миллиард теңге керек. Қаражат табылса, жоспар іске асады. Сол кезде ғана шағын аудандағы нысан жабылуы мүмкін. Ерма Шықпаева, Ринат Дүйсәлиев, Хабар 24, Ақтау. Құсты құтқарам деп басы дауға қалды. Шығыс Қазақстанда демалыс базасының есі бұқтырманың бойында жатқан жаралы тырнаға көмектесем деп заң алдында жауап беруде. Ол қамқорлыққа алған тырна қызыл кітапқа енген құс екен. Осылайша тәртіп сақшылары тырнамен қоса кәсіпкердің жекеменшік жануарлар мүйісіндегі барлық аң құсын жинап алып кеткен. Михаил Сохин туризмді дамытып, кәсібін дөңгелетіп отыр. Өздерінше демалыс базасын даралау үшін жануарлар мүйісін ашып қойған еді. Онда жанар, тасбақа, үйрек сынды түрлі аң құстар мекендеді. Тіпті осы қатарға тырна да қосылды. Алайда қазір мұндағы тор босап қалды деуге болады. Тут содержались у нас птицы, жили, ночевали, тут плавали утки. Бұл жердегі шағын жануарлар борышы әсіресе балалар үшін қызықты орындардың біріне айналған еді. Биыл Вашингтоннан немерем келді. Осы жерде демалуға ертіп келдім. Осындағы барлық балалар мына жануарларды тамашалап, соларды көріп мәз болатын. Қазір мүйісте жанат пен түйе құстар ғана жүр. Полиция қызметкерлері екеуін ғана қалдырыпты. Полиция қызметкерлері ешбір ресми қағаз көрсетпестен жетіп келді. Бұл жер менің жекеменшік аумағым болса да ештемеге қарамады. Сөйтіп қызыл кітаптағы құс деген тырнамен қоса барлық үйректерді тіпті тасбақаны да алып кетті. Бұл істері туралы құжатта қалдырмады. Сөйтсек гәп басқа деген, жануарлар мүйісін мекендеушілердің қайсысы қызыл кітапқа енген, қайсысы енбеген оны полиция бірден анықтай алмапты. Сондықтан олар бір демде бар жануарды Өскеменге алып кеткен. Тәртіп сақшылары барлығы хаттамаға сәйкес жүргізілді деп отыр. Оның барлығы жаңағы Қазақстан Республикасы қылмыстық процесс кодексінің аясында жүргізілді. Ол жаңағы
арнайы біздің оқыға болған жері қару қаттамасымен алынған болатын. Қазір тәркіленген аңқұстардың ішінде тек ақбас тырнаның ғана қызыл кітапқа енген анықталды. Сол себепті қалғандары кәсіпкерге қайтарылды. Ал осы оқиғаға себепкер болған тырнаға болашақта не болары белгісіз. Нам его подбросили птенцо. Оны тауып алған кезде ол өлейін деп жатқан балапан болатын. Тамызғышпен тамақтандырып, күтіп өсірдік. Сөйтіп кәдімгі әдемі тырна болды. Қазір қолға үйреніп алды. Босатып жіберсек те бәрібір қайтып келетін. Бұл атышулы қыз өлкедегі қорықтардың біріне өткізілуі мүмкін дейді мамандар. Ал оны құтқарып қалған кәсіпкерге қатысты іс әлі жалғасып жатыр. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24. Жахан жаңалықтармен жалғастырамыз. Жапония үкіметі таратылды. Бұған премьер-министрі Йосихидзе Суганың жаңа мерзімге сайланудан бас тартуы себеп. Бүгін парламенттің қос палатасы министрлер кабинетінің жаңа басшысын таңдау үшін дауыс бермек. Жапонияның 100-ші премьер-министрі Фумио Кисида тануде. Себебі ол осының алдында парламенттегі көпшілік орынға е либерал-демократиялық партияның жетекшісі болып басын дауыспен тағайындалған еді. Бұрынғы сыртқы істер министрі Фумио Кисида бүгін үкімет басшысы қызметіне кірісіп, министрлер кабинетін жасақтауы тиіс. Жүздеген әлемді көшбасшысының саясаткерлер мен миллиардерлердің құпия мәліметтерінің жасын активтері туралы мәлімет сақтаулы Пандора құжаттары жария болды. Журналистердің халықаралық консорциумы 17 ел бойынша зерттеу жүргізіп, 12 миллионға жуық файл жинақтаған. Сырт елдерден заңсыз жолмен дүние мүлкін сатып алған және офшорға ақша тыққандардың тізімінде Британияның экс-премьері Тони Блэр бар. Ол Бахрейн министрінен офшорлық компания сатып алып, бірақ 400 мың доллар салығын төлемеген. Кения президенті Ухуру Кениатада сырт елдегі банкке 30 миллион доллар аударған. Кенят әулетінің атында Панама мен Британиялық Вирджиния аралында тіркелген 7 компания бар болып шықты. Аталған тізімде Эквадор, Чили және Доминикан президенттердің есімі де кездеседі. Сондай-ақ Иордания королі Абдалла II-нің ақш пен Ұлыбританиядан 14 үйді астырын сатып алғаны айтылады. Олардың қатарында Чехия премьер-министрі Андрей Бабиш бар. Ол осыдан 12 жыл бұрын Францияның оңтүстігінен 22 миллион долларға қамал үй сатып алған. Маған қатысты құжат 2009 жылға тиесілі. Енді оның саяси дебатқа шығуға дәл 2 сағат қалғанда жариялануы тіптен қызық. Дебатқа қатысушы Бартос Мырза мені ақша жымқырды деп тұр. Бұл ақша Чехия банкінен аударылған, салығы ұсталған. Сосын ол ақша Чехия республикасына қайта жіберілген. Оманға келген Шахин дауының салдарынан су тасқыны болып үш адам ажал құшты. Арасында бала бар. Жағалаудағы мыңдаған тұрғын шұғыл қауіпсіз жерге көшірілді. Ел астанасы Маскатта көліктер суға батып әуе қатынасы тоқтады. Біріккен араб әмірліктері мен шекара маңынан келетін қызметкерлерге үйден шықпай қашықтан жұмыс істеуге нұсқау берілді. Күшті желдің екпіні сағатына 150 шақырымға жеткен. Шахин дауылы Иранда да ойран салып 6 адамның өліміне себепші болған. Қытайдың солтүстік шығысындағы Ляонин провинциясында нөсер жауыннан аймақтағы бірнеше қаланы су басты. Көшелерде аққан су көліктерді ағызып, ойпаң жерде орналасқан аудандар қатты зардап шеккен. Табиғат апатынан жапа шеккендер мен қаза тапқандар туралы ақпарат жоқ. Билік аймақтағы бірқатар қоймада су деңгейі шамадан тыс көтеріліп, қауіп күшейген мәлімдеді. Қазір іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Ресейде коронавирустан соңғы бір күнде 890 адам қайтыс болып, тәуліктік рекорд тіркелді. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, бұл осымен 5-ші күн қатарынан тіркеліп отырған жоғарғы көрсеткіш. Дәрігерлер әсіресе көз жұмғандардың арасында екпе салдырмағандар мен жастардың көп екенін айтады. Жалпы індет басталғалы Ресейде жұқпалы дерттен 210 мың адам қайтыс болған. Егер бұған дейін коронавирустан айына 120-130 адамды жерлесек, қазір 200-ден аса науқасты жер қойына тапсыратын болдық. Олардың арасында денсаулығы мықты жастар бар. Тепсе темір үзетін азаматтар бір-екі аптаның ішінде көз жұмып жатыр.
Ал Австралияда індет қайта өршіді. Елде соңғы бір тәулікте вирус 2000-ға жуық адамнан анықталды. Әсіресе коронавирусты жұқтыру Виктория мен жаңа оңтүстік Уэльс штатында көптеп тіркелуде. Мамандардың айтуынша, дерттің қайта күш алуына дельта штамы себеп. Жаңа Зеландияда да науқастар саны артып, билік шекарада бақылауды күшейтті. Казвак вакцинасы халал. Коронавирусқа қарсы отандық препаратқа Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының халал даму сертификаты берілді. Бұл туралы биологиялық қауіпсіздік проблемаларының ғылыми зерттеу институты хабарлады. Тиісті құжатты бас муфтидің орынбасары Ершат Оңғаров табыстаған екен. Енді қазақстандық вакцина халал дәрілік заттар мен биологиялық белсенді қоспаларды өндіруге, сақтауға, тасымалдауға және сатуға қойылатын жалпы талаптар бойынша жасалады. Енді шетел баспасөзіне шолу, алыстамаңыздар. Үшді принтерде басып шығарылған жинамалы үйлер. Келешектің қол жетімді баспанасы туралы австриялық штандарт газеті жазады. Пандемия күл әлемдегі үй құрылысына кері әсер етіп, пәтерге сұранысты арттырды. Көптеген қалалардың халқы үшін пәтер сатып алу, немесе жалғалу қиындап барады, деп жазады басылым. Саясатшылар мен құрылысшылар тығырықтан шығудың амалын ойластырып, осы мәселені ішінара шешуге тырысып жатыр. Бұл идеялардың ішінде пәтер жалдаушылар мен үй сатып алушылар үшін пәтер ақысын шектеу, краудфандинг секілді қаржыландыру тәсілін енгізу және кеңсені пәтерге айналдыру секілді ұсыныстар бар. Кейбір девелоперлер 3D принтерде жиналмалы үйлер басып шығармақ, деп жазады автор. Мұндайтың технология арқылы не бары бірнеше сағатта, немесе бірнеше күннің ішінде және 2-3 мың еуроға қалаған жеріңізден дайын үйді тұрғызуға болады. Дегенмен тез баспаналы болудың бұдан да бөлек тәсілдері бар. Америкалық Boxable компаниясы жиналмалы үйлерді салу ісінің шебері. Баспананың бұл түрінің көлемі шағын. Олар бір жағынан тіркемедегі жылжымалы үйге ұқсайды. Мұндай үйді тез құрастырып, ішіне керектінің бәрін орнатуға болады. Бұл баспана да жермен жаңбыр, от пен сыз секілді тосын сыйға төзімді келеді. Девелоперлер қашықтан жұмыс істеу үрдісі кеңінен таралғандықтан қаладағы жұмысшылардың басым бөлігі ауылдық жерлерге көшіп барады деп үміттенеді. Олардың жаңа мекенінде принтерден шыққан немесе жиналмалы үйлерге қоныстанары анық. Мамандар COVID індетінің залалы ұзаққа созылатынын анықтады. АқШ-та коронавирустан емделген 270 мыңнан астам адамның мәліметтерін зерттеген Оксфорд университетінің ғалымдары біраз беймәлім жайттың бетін ашты. Аурудан айыққанына 3-6 ай өткен науқастардың 37%-інде ұзақ мерзімді COVID-19 дертінің кем дегенде бір симптомы білінеді. Аурудың ең көп кездесетін белгілерінің бірі тыныс алудың бұзылуы, іштің ауруы, шаршау, мазасыздық немесе торығу, деп жазады автор. Бұл симптомдардың ұзақ уақытқа созылуына инфекцияның ауырлығы, адамның жасы мен жынысы да әсер етеді екен. Плос медицина журналында жарық көрген зерттеудің бірінде ұзақ мерзімді COVID-19 симптомы ауруханаға жатқызылған науқастар мен әйел адамдарда көбірек кездесетіні айтылады. Егде жастағылар мен ер адамдарда тыныс алу мен когнитивті қабілетіне байланысты қиындықтар байқалған, ал жастар мен әйелдер бастың ауруы, абдоминалды симптомдар мазасыздық пен депрессияға тап болады екен. Швеция шектеулер мен санитарлық құжаттарды алып тастады, деп хабарлайды Лете. Көрші мемлекеттермен салыстырғанда Швецияда ажал аранына іліккендер әлде қайда көп болды. Алайда корольдік өткен аптада соңғы тыйымдарды тоқтатып, COVID сертификатын енгізуді жоспарламайтынын жария етті, деп жазады басылымның Стокгольмдегі тілшісі Фредерик Фо. Стадиондар мен театр, концерт залдары секілді халық көп жиналатын орындарға қойылған шектеулер бір апта бұрын алынып тасталды. Бұл жаңалық шведтер үшін тосын сый болды. Санитарлық орган өкілдерінің түсіндіруінше, тыйым шектеулердің тым ерте алынып тасталуына 16 жастан асқан шведтердің 76,5%-нің толықтай вакцина алуы негіз болыпты.
осы ғасырдың өзінде ақ 130 жасқа дейін өмір сүруге болады екен. Ғалымдар 108 жастан кейін статистикалық мағынада адамның қартаю процесі тоқтайтынын айтады. Елді елең еткізген бұл жаңалық туралы Таймс басылымынан оқи аласыздар. Қартаюға қатысты анықтамалардың бірі адам жасы келген сайын оның өлу ықтималдығы артатындығымен түсіндіріледі. Осы тұжырымға жүгінсек, 9 жастағы баламен салыстырғанда 90 жастағы қарияның келер жылы кәріліктен көз жұмуы әбден мүмкін. Алайда соңғы зерттеулер мұның барлығын теріске шығарды, деп жазады басылым. Ғалымдардың жаңа зерттеуіне сүйенсек, жасы 105-тен асқандардың дүние салу ықтималдығы белгілі бір межеде тұрақтанады екен. Ғалымдар осыған көз жеткізу үшін 105 жыл өмір сүрген 10 мыңға тарта француздың еркек пен әйелін қатар зерттеп талдау жасаған. Бір қызығы, зерттеушілер адам өмірінің ең соңғы шегін анықтай алмапты. Бірақ бұл адамдар мәңгі жасайды дегенді білдірмейді. Дегенмен өмір сүрудің ұзаруына медицинаның да көмегі мол. Ғалымдар осы ғасырдың өзінде 130 жыл өмір сүргендердің қатары көбейетінін айтады. Хабарымызды жалғастырамыз. Ұлыбританияда Лондон марафоны қайта жанданды. Жарыс өткен жылы пандемияға байланысты виртуалды форматта өткен болатын. Биыл оған мыңдаған адам қатысып, арасында отандастарымыз да болды. Қазақстандық әуесқой желаяқпен кездесіп қайтқан лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы сабақтайды. Биылғы марафон жылдағыдан өзгешелеу өтті. Қатысушылар алдымен коронавирусқа тест тапсырды. Жұқтыру қаупын азайту мақсатында ұйымдастырушылар желаяқтарды кәсіби, әуесқой және мүмкіндігі шектеулі спортшылар деп бірнеше топқа бөліп, сүре сызығынан әртүрлі уақытта шығарды. 40 мыңнан астам қатысушы Гринвич бағынан Букингем сарайына дейін жету үшін 42 шақырымды өткеруі тиіс болды. Кәсіби желаяқтардың арасынан ерлерден эфиопиялық Сисей Лемма, ал әйелдерден кениялық спортшы Джойселин Джепкос топ жарды. Әуесқой спортшылардың арасында отандасымыз Мәлика Абдықалықова да болды. Инвестициялық банкте қаржы сарапшысы болып жұмыс істейтін ол, марафонға бір жыл бойы дайындалған. Бұрын соңды мұндай жарысқа қатысып көрмесе де, алыс қашықтықты оңай өткеріпті. Бұл марафонға қатысу үшін Лондонға бүкіл әлемнен спортшылар келді. Мен бүгін Қазақстанның атынан бұл ауқымды спорт шараға қатысқаныма өте қуаныштымын. Отбасыма, достарыма және барлық қазақстандықтарға маған қолдау көрсеткені үшін рахмет айтамын. Лондоннан отаныма сәлем. Лондон марафоны әлемдегі ең ірі қайырымдылық шараларының бірі саналады. Халықтан жиналған ондаған миллион стерлинг фунты қатерлі ісікпен ауыратын балаларға және олардың отбасыларына беріліп, ғылыми зерттеулерді қаржыландыруға жұмсалады. Мәликаның демеушілері оған 2000 фунт, яғни 1 миллион 200 мың теңгедей ақша жинап берді. Лондонда оқып немесе жұмыс істеп жүрген қазақстандықтар марафоншыны күтіп алып құттықтады. Біз бүгін Маликаның қолдауға келдік. Осы бүгінгі Лондон марафонын аяқтаған үшін біз өте қуаныштымыз. Қазақтың туын Лондонда көтеріп жүрген үшін біз өте қуаныштымыз. Лондон марафоны биыл 40-шы жыл қатарынан өткізіліп келеді. Өткен жылы ол пандемияға байланысты виртуалды форматта ұйымдастырылды. Биылғы жарысқа да 40 мыңнан астам желаяқ арнайы қосымшаның көмегімен онлайн қатысты. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.
Енді әлеметтік желілерде талқыланып жатқан тақырыптарға шолу алыстамаңыздар. Сәлем достар, эфирде Репост. Сіздермен бірген Азын Қайрат. Әлеметтік желдегі ақпараттарға шолуымызды бастайық. Алматыда жүріп бара жатқан көлігімен жолда акробатикалық трюк жасаған жігітке айыппұл салынды. Жол ережесіне қайшы келетін қауіпті әрекетін желіден өзіңізде көрген шығарсыз. Полицейлер акробаттың аты жөнін анықтады. Трендке ереміде басы бәлеге қалған жігіт Алматы қаласының 27 жастағы тұрғыны болып шықты. Тәртіп бұзушылық әрекеті үшін ол әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сала туылған бала. Кешірім сұраған видео күтеміз. Негізі күлетін нәрсе емес. Қайта көліктің алдынан ешкім шыға келмеген айтпесе, трендтің соңы мүлдем басқаша сипат алар еді. Өмір кино емес екенін ұмытып кетеміз кейде. Сенат депутаты Нұртөре Жүсіп журналистердің мәртебесі туралы арнайы заң қабылдауды ұсынды. Оның сөзінше журналистің қоғамдағы орны заң жүзінде анықталмаған. Бақ туралы заңда және Еңбек кодексінде де тілшілердің мәртебесі мен кепілдіктері туралы ешқандай бап жоқ. Соңғысына тіптен журналистердің еңбек ету құқықтары деген бөлімде енгізілмеген дейді депутат. Журналистерге сот, прокуратура, ішкі істер, адвокат, нотариус сияқты нақты мәртебе беретін кез келді. Ақпарат саласын дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жоспарын жаңадан жасау қажет. Бақтың ықпалынсыз қоғамды демократияландыру мүмкін емес. Сондықтан журналистерді арнайы әлеуметтік мәртебе арқылы қолдауды ұсынамыз. Ол үшін журналист мәртебесі туралы арнайы заң қабылдау қажет деп ойлаймын. Бұдан бөлек депутат ақпаратқа қол жетімділікті реттеу керектігін алға тартты. Өйткені төтенше жағдай кезінде кей мемлекеттік қызметкерлер журналистердің сұрағына кәсіби деңгейде жауап беруге дайын болмай жатады. Кәсіби қызметін атқаруда тілшіге кедергі келтіруде, халықты мемлекеттік ақпарат алу мүмкіндігінен айыру болып табылатынын да тілге тиек етті. Депутаттың бұл ұсынысы әлбетте журналистер арасында кеңінен қолдау тапты. Желіде репост жасап, жаңа заңның қабылдануын талап етуде. Жезқазған Қызылорда автожолы салынатын болды. Бірнеше күн бұрын Қазақстан үкіметі Еуропа жаңғырту және дамыту банкімен арнайы келісімге қол қойды. Бұған сәйкес шетелдік банк Қазақстанға 240 миллион доллар көлемінде несие бермек. Банк президенті Одиль Рено Бассо бұл ақша 204 шақырымдық жолды қайта жандандыруға және Қызылорда қаласы аумағындағы 14.8 шақырымдық айналмалы жолды салуға молынан жететінін мәлімдеді. Ақпарат желі қолданушыларының көңілінен шықса керек, көптеген пікірлер жазылып, оқырмандар жазбамен жан жаққа бөлісуде. Әсіресе қызылордалықтар қатты қуанып жатыр. Өте жақсы болар еді халықтың тірлігіне. Бұл жолмен биыл наурыз айында жүргенімде бұрынғыдан да қазылып кеткен еді. Әбден шаршадық, енді нақты ақша бөлініпті ғой. Жақсы сөз жарымырыс дегендей іске сәт дейік. Сапалы жол салынса жақсы болар еді, өйткені ауыр көліктер көп жүретін, солтүстікпен байланыстыратын сауда-саттық тауарларды тасымалдайтын жол болады. Иә, бөлінген ақша мақсатты түрде жұмсалса, нұр үстіне нұр әрине. Қостанай облысындағы сияқты жол сапасына салғырттық танытып, 135 адамды жазалап жүрмесек болғаны. Бетін аулақ қылсын. 21 қазаннан бастап Мұқағали көркем фильмі кинотеатрларда жарыққа шықпақ. Фильм режиссері Болат Қалымбетов. Шығармашылық туындыны мәдениет және спорт министрлігінің тапсырысымен Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм киностудиясы түсірген. Фильмнің түсірілім жұмыстары ақынның өскен өңірі Өскеменнен басталып, Санкт-Петербург қаласында, Алматы облысында жалғасты. Режиссердің сөзіне сәйкес, картинада ақиық ақын өмірінің соңғы жылдары көрсетілмек. Біз фильмде Мұқағали Мақатаевтың есейген кезімен Қазақ КСР жазушылар одағының ақынның тағдырын отырыста шешкен уақытымен танысамыз, деді режиссер.
Биографиялық туындының сценарийін Жүсіпбек Қорғасбек, Ғазиз Насыров пен Болат Қалымбетовтің өзі жазған. Желі қолданушылары бұған бәрекелді. Бұл кісіге бұрыннан кино түсірілуі керек еді деп шығармашылық ұжымға сәттілік тіледі. Фильм кинотеатрда көрсетілсе, отандық өнімге бейжай қарамай, киноға келушілердің қатары көп болар деген үміттеміз. Америкалық сенаторлар Facebook компаниясын сынға алды. Олардың айтуынша, компанияға тиесілі Instagram желісі жасөспірімдердің психикасына кері әсерін тигізіп, депрессиялық жағдайға душар етеді. Сенатор-демократ Ричард Блюменталь Facebook ғаламторда бала қауіпсіздігінен көрі табыс табуды жоғары орынға қояды дейді. Мұндай байланыс жасауда ол Facebook-тың өз жүргізген зерттеулеріне сүйенген. Бірақ артынша Facebook компаниясының өкілдері жоқ олай емес. Біздің зерттеуде балалар керісінше Инстаграмның арқасында қиын кезеңдерді жеңіл өткеріп жатқаны туралы жазылған. Мұны жасөспірімдердің жіберген хаттарынан аңғаруға болады деп жауап берді. Десе де мұнымен шу басылмады. Нәтижесінде Facebook 13 жасқа дейінгі балаларға арнап дайындап жатқан Инстаграмның жаңа нұсқасын шығаруды тоқтатты. Енді әзірге осы, желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар. Біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша. Хабарымыздың соңында қызықты ақпарат. Ақш шеберлері көмір қышқыл газынан гауһарлар күн сәулесінен қорғайтын көзілдірік және тіпті бетон жасай бастады. Бір ғана көмір қышқыл газынан қымбат тастар өндіретін компаниялардың биылғы табысы 800 миллион доллардан асқан. Бұл 2020 жылғы пайдамен салыстырғанда 3 есе көп. Кәсіпкерлер әдетте қоршаған орта үшін зиянды деп саналатын көмір қышқыл газын жаңаша игерудің ғаламдық жылынумен күресте маңызы зор деп есептейді. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.